Ал жарайт, біз ортаға әнші жігітімізді Мұсаны ортаға шақырамыз. Мұса. Қалайсыз? Жақсы, шүкір, өзің қалайсың, көңіл күйің, қал жағдайың? Керемет бәрі. Дұрыс па барлығы? Иә. Уайым қайғы жоқ па? Жоқ. Диана ханым, мен кеше біраз ұят болып қалдым, әннің сөзін білмей. Соған бүгін ән дайындап келдім. Ән дайындап келдің? Иә. Кеше ұят болып қалды соған. Ал? Ал, Санжар менен сұрасын деп жатыр, біз өзіміздің осы жобамыздың ең мықты әншісі, танымал орындаушы композитор Санжар мырзадан сұрап көрейік. Рұқсат па Мұса ән айтса? Сол ойланып отырым да, рұқсат берейін ба, бермейін ба депші. Себебі жаңағында кешегінде болқамасын деп отырғаным ғой, өзімде ыңғайсызданып қалдым. Бірақ бүгін дайындықпен келіпті Санжар мырза. Иә, көрініп тұр, әдемі киін кепті, қарынды да тоқ, беш бармағы өз жасап, өз жеп, енді әнді айтып берейін деп отырған сияқты. Рұқсатымды беремін. Ой, тамаша, бәрекелді. Қандай ән Мұса? I love you деген ән. Жаңа ән. Жанаттың құрметіне деш. Кімнің құрметіне? Жалпы осындағы жұп атанғандардың құрметіне. Еділ бауырымыздың құрметіне. Ортаға шығып би билеуге болады. Иә, ортаға шығып вальс билесе болады. Ал жарайды. Сізде сұлтанмен билесеңіз болады. Өмірдегі арманым да сен. Рахмет, Мұса, әнің үшін әдемі орындау болды. Санжар мырза, еш сөзін ұмытқан. Санжардан сұрашы, ұнады ма, ұнамады? Иә, қандай бағаңызды бересіз? Негізі 5 берейін деп тұрған, бірақ бергім келмейді 5 деген баға. Неге? Себебі I love you емес, I need you деп айту керек еді негізі. Себебі махаббат жетіспей жүр ғой, өзінде жоқ. I love you емес, I need you деп айту керек. Санжар, мен негізі бұны I need you емес, жалпы мына жердегі жұп болғандарға. Иә. Бірақ сол орындауында көрініп тұр да бір не екен, қалай айтсам болады,
махабат жетіспей жатқаны көрін тұрды. Жақсы бір сөз бар ғой, бояушы, бояушы деген сайын, сақалым бояпты деген е? Соны айтам. Жерайды, Мұса, ән айтылды. Кешегі бір сәтсіздіктің орнын толтырдық деп айтуға болады негізінде. Жалпы, солай жасайыншы деп көйгем. Онда ертеңде Рамазан мен Кармела дұрса билеп келейікші деп жатыр. Ал біз ортаға Аянаны шақырайық. Аяна, келіңіз. Қош келдіңіз Аяна, қалыңыз қалай? Амансыз ба, шүкір, жақсы, өздеріңіз қалай? Бізге барлығы жақсы, керемет. Енді кешегі эфирден кейін Мұса сізді кездесуге шақырды ма? Бірінші сұрақ. Иә, шақырды. Ал қайда бардыңыздар, не істедіңіздер, не болды? Мұса айтса ол жай. Мұса айтса, жарайды, Мұса айтсын. Молодец, өте тәрбиелі, жақсы қыз екен. Көрініп тұр. Иә, көрініп тұр. Ел көріп тұр, барлығы комментарий жазып жатыр. Үміткерім күшті екен деп. Иә, мен де қолдаймын, жақсы қыз өте. Кеше өте уақытты қыз болды, эфирден кейін қарбалас жұмыстармен жүрдім да сонымен. Қарбалас жұмыстарың тамақтану болды ма қатысушылармен? Жоқ, одан кейін. Одан кейін. Ол жерге Аяна бармады мен білім. Жоқ, барған жоқ ол жерге. Сосын мен кездеспей қалды, неге кездеспейсін, сен сыйламайсың деген сөз болмас үшін мен қатты шаршап тұрсам да кешкісін көруге бардым. Өз тұратын жаққа сол. Дұрыс. Арбатқа немесе тауға басқа жаққа уақыт болмады бізде. Физически одан кейін тағы бір баратын жерім бар еді уақыт бойынша. Енді ол маңыздырақ болды. Түсіндірдім, барлығын түсінді. Рахмет. Жалпы кездестік, сөйлестік, кездесіп болды. Ең бастысы. Неге күлкің келіп отыр, Мұса? Құрметті көрермен, біз білмейтін тағы не бар, кездесуде не болды, кездесу қанша уақытқа созылды, барлығын жарнамадан кейін білеміз. Құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Қосылайық жобасы тікелей эфирде Еуразия бірінші арнасында біз жалғастырамыз. Басқа арнаға ауысып кетпеңіз, өйткені бізде қызықтар әлі алда. Ортада Мұса, Мұсаның үміткері Аяна, және кеше белгілі себептермен Мұса кешкі уақытта ғана кездесуге қолым тиді деп жатыр. Қазір әңгімеге ораламыз, бірақ әуелі екінші белгіні көрсетіп алсақ екен. Жанат ханымның қолында емен ағашы. Емен. Мұқият болыңыздар, бұл бізде екінші белгі, әлі үш белгі бар. Сонымен, Мұса, тағы не болды, қандай қызық болды кеше? Уақыт тапшылығына байланысты аса қызық болған жоқ. Мхм. Соған ғой күліп атқан жаңа, ыңғайсызданып. Сол үшін бе? Иә, иә. Қанша уақыт сонда? 20 минут па, бір жарты сағаттай ма, примерно. Кездесу осындай уақытқа созылды. Иә, иә. Уақыт тапшылығына байланысты. Өйткені басқа жұмыстар болды. Иә, басқа жұмыстарым болды. Оның үстіне кеш бардым, өзім аэропорт жақта тұрамын. Соған байланысты қалаға алыстау болды. Барып келу бар. Эфирден кейін киім ауыстыру деген сияқты. Айта берсін көп енді. Аяна, сіз ренжімедіңіз бе ең бастысы? Аз уақыт бөліп қалдың деп. Жоқ, енді жұмыстармен кетті ғой, оны түсінемін ғой. Бірақ сол кездескеннен кейін звондаған да жоқ, жазған да жоқ. Если мен оған ұнамасам, сразу айту керек еді. Мен мұнда мысалы ерік келген жоқпын. Үйдегілерді әрен көндіріп келдім. Сол жер әбедіне болды. Жоқ, көңілсек адамда сразу бір нәрсе айтсам мысалы. Жыламаңыз. Жоқ, нормально, просто айтып жатқам ғой. Сіздің көңіліңізге тигені Мұса тез кездесу болды, одан кейін немқұрайлы қарап сізге хабарласпады, сол сізге ұнамай қалды. Дұрыс па түсінгенім? Әлде тағы да бар ма, біз білмейтін дүние? Сол звондамаған үшін ренжіп отырсың ба? Мен енді мына жерде қатты уақталғым келмейді, рас. Бір жақ, біз кездескен уақыт 9:30-10-ның кезі. Одан кейін мен жұмысымнан шыққаннан кейін түнгі 12 қатты кеш болып кететін болды. Содан кейін звондап мазаламай қойын дедім, өзім неге барып сонымен.
Жоқ, жоласын. Не? Мұса әйтеуір сабырға шақырып, жылама, жылама деп өзінің жылы сөздерін айтып жатыр. Әсем? Мына жерде Мұсаға бір сұрағым бар. Мұса, сен айтып отырсың, осы бағдарлама келгенде сен айттың ғой, мен толығымен үйленуге дайынмын деп өзің сондай оймен келдің, бірақ жаңа айтып жатсың да, кездесуден де маңызды жұмыстарым болды деп тұрсың. Ол сонда қандай маңызды жұмыс, және де егер сен үйленуге дайын болмасаң, онда не себепті мен дайынмын деп бұл жерге келдің? Сұрағыңыз өте орынды. Үйленуге келдім, иә. Бірақ енді мен адам өзім табуым керек шығар, өзімнің адамымды тапқаннан кейін үйленетін шығармыз. Кез келген үміткерді сыйлап, жалпы үміткер келді екен, сен үйленуге дайын едің ғой, бар үйленсейші деп олай сіздер мені заставлять еткен, олай ол дұрыс емес деп ойлаймын жалпы. Жоқ, бұл жерде қарашы, мысалы олай емес қой. Сен адамды танып білу үшін сен оған уақыт бөлу керексің. Жаңа 20 минут деп тұрсың ғой. Сен кеше бізбен тамақ ішуге болғанның өзінде одан да көп уақыт бойы болдың, отырдың. Ал мына жерде бір немқұрайлықты байқап тұрмын сенің. Просто для галочки ертең менен эфирде сұрайды ғой, кездеспет деген. Атқа мен қалмайын деген оймен сен жай ғана кездесіп тұрсың да. Бірақ та шынымен де қызды бір интерес қойып, қызды білу, қандай екенін білуге сен ешқандай қызығушылық танып тұрған жоқсың жерде. Былай ғой. Саған сұрақ, өткен эфирде бұл тақырыпты қозғағанбыз. Жалпы жаңа танысқан қыз артық па, жоқ әлде бұрыннан араласып келе жатқан достарың артық па деген тақырып мына жерге келеді да. Мен кеше достарымызбен бірге уақыт бөліп бардық, шақырды ондай жерден. Енді былай да, мына жерде уақыт бөлу керек деп. Кеше адам бір көргеннен жалт ету керек, оны тағы да айтамын сіздерге. Жарқ етпесе, жалпы үміт жүрегің бай сезім болмаса, ары қарап қанша кездессең де, сағаттап, екі сағаттап, үш сағаттап отырсаң да, қасында ол жанатын сезім басында жану керек қой. Мұса, сен ренжімеш, бірақ сен бұл жерге дос іздеу үшін келген жоқсың ғой, дұрыс па? Отбасы құру үшін, семья болу үшін келдің. Сондықтан да бұл жерде вообще сенің айтып отқаның орынсыз деп ойлаймын. Өйткені сен айтып отырсың, қазір мен бұрынғы құрған достарымды артық қоямын деп. Онда сен ешқандай да семья құруға мен сені дайын деп ойламаймын онда. Онда алдағы уақытта сізді дос ретінде санамаймын да, онда сізге мүлдем уақыт бөлмеймін, араласудың онда несі жоқ онда сізбен. Мен жалпы солай түсіндім. Бұл жерде ше үміткердің негізі мұса несі кішкене наяқтан қарағанда кішкене орны бөлек болады. Уақытын бөліп, сен хотя бы жананың өзінде, мен саған айтайын, мына жерде шығарып барып, жанаға әнді орындап барып айтуың керек еді, кешір осылай осылай, кеше мен есіпедім деп. Мына жерде қазір сен өзің ән орындадың да, бұл үміткер одан кейін барып шықты да, бірінші үміткерді шығарып алып көрсетіп қойдың да, уже жоқ та желание, ұнатпайсың, просто әшейін бардың, 15 минут па жаңағы 20 минутыңды бөлдің да, қой қайта берейін дедің. Сонда алдауым керек пе еді? Алдауым керек емес, мен саған айтып отырмын. Жоқ нәрсені мен барып көрсетуім керек пе сонда? Жоқ нәрсені барып емес, қара сен. Қазір мына әннің өзінде де бағана келгенде жарты сағат 20 минут дайындалдың ғой. Сол уақытты бөлме, мына жерде әдемі шығарып салуға болатын еді. Әніңді айтып ренжіме де, кеше үйсіп барамай қалдым осындай осындай деп. Бүгін мына жерде әдемі шығарып салып айтқанда, бұл та қызында көңілі. Қазір айтамай отқан шығар, білмеймін, үндемей отыр. Ыңғайсызданады ғой, бірінші рет келіп отыр. Жоқ, бұл әннің тақырыбын, мағынасын қарсайшы сен бұны. I love you деп отыр бұл жерде. Қандай ән болса да, оның мән мағынасына қарайтын адамдар да қызық емес қой бұл қызға. Ол сен I love you, I need you деген сен бірден ұнатып қалды емес, бұл жерде бірден сен солай айтып ренжіме, кешір осылай осылай маған ұнамай қалды десең, әдемі бұл қызда ренжімейтін еді. Қазір білмеймін ішінде айтары бар ма, үндемей отыр. Неге асығып отырсың сен? Мен сонда әлі мен ондай шешім айтқан жоқпын. Енді айтылатын нәрсені сен кел да шығар да, өлеңіңді айт та, сонымен болды. Ренжіме, осы ән саған, сен ренжіме үшін мен осы әнді айттым, жақсы сау бол деп шығарып салуым керек пе сонда? Жоқ, мысалы да, қарашы сен. Жоқ, мысалы сіз айта берші, по факту айтсын. По факту емес, по факту деген ол фактына факты ғой, бұл жерде бар емес па? Ана қыз айтып отыр да өзі, просто мен көңілім босақ болады бірден. Болды ғой, түсінікті жағдай ғой. Ары қарай не айтқысы келіп тұр? Бұл да бекер келдім деп отыр да, бекер келдім құр босқа, бекер келдім деп отыр да. Агата. Мұса енді үміткер болып Агатаға келген кезде уақытты қаншалықты жиі бөлді, және қандай уақыт аралығында? Негізі Мұса маған айтты ғой, үйленуге дайын емессің деп. Мен соны прям Мұсаның өзіне айтқым келеді. Неге? Не үшін? Өзі үйленуге дайын емес, оған керек только эфир, да? Негізі. Потому что кеше екі сағат отырып та, шынымен де ару шақырды. Сол кезде қыз ұнап қалса, мен ойлаймын, қызды шақыруға болады не еді, ямаса сол екі сағатын сөз жүрек болу керек. Ұнаса, сөзің аузында, сөзің аузында. Егер қыз ұнаса, сен шақыруға болады не еді? Әрине болады не еді, маған қыз ұнаса. Енді неге тоқтатпадың? Не үшін жалғастырдың?
Тоқта, не үшін тоқтатпадың болғанда кеше эфир бітіп қалды, дұрыс па? Дұрыс па, дұрыс емес па? Кеше эфир бітіп қалды. Біз сырласу бөлмесінде мен адам тануым керек қой, дұрыс па? Мұса просто... Ал енді не дейсің оған? Даже сен Бексұлтанға 100% келсем, мына жерде песен айтқан кезде, например, мен бір балаға келіп тұрмын да, жобаға, сол үшін келіп тұрмын. И баратта сыртында өлең айтып атады да, бір шақырып алып отырғызып қойсам болады ғой. Неме значение сен... Жоқ, әннің қатысы жоқ бұл жерде, әнді қозғамай қойды. Әнді мен кешегі өзімнің айта алмай қалған... И менің келген адамым ана жақта өлең айтып атады. Ыңғайсыз ғой, сен ол үшін келіп тұрсың да, бір ауыз кіргізіп отырғызып қойын келеді. Егер маған ұнаған адам болса, мен наедине оған қанша ән арнасам да ол жарасады. Мен қанша ән айтып берсем де болады. Ал енді мына жерде әнді өйтіп, қызбен сәйкестендірдің, мүлдем қатысы жоқ. Дайын емес, сен мына жерде достарымды бірінші қоям дедің, күту жұмыстарым бар дедің. Не үшін эфирде отырсың? Саған сұрақ онда. Саған дос артық па, жаңадан танысқан жігіт па? Мұса екеуін бірге қоймайды ешқашан. Біз деген каждый раз собираться істейміз ғой, каждый раз после эфира барамыз да тамақ жейміз. Енді тыңдашы қараш. Сондай очередной поход болды да. И сен үміткерге сыйластық болып бізге сесіңдер ғой, соншама сөз айтасыңдар ғой, неге сыйластық? Любой ұнамаса да біз үміткермен кездесуге барамыз, потому что хотим узнать шамалы болса да. Ал қызға тем более неудобно. Агата, былай ғой, мен үміткерді сыйламаймын, мына жерде мен жер көріп отқан жоқпын. Мен уақытымды бөліп, қанша шаршап тұрсам да, қанша тығыз болса да, мен 20 минут болсын уақытын бөліп, мен барып сөйлесіп кездесіп келдім. Мұса, сен сол кездесуге өтірік бардың, әдейі ертең айтпасын, кездеспеді деп. Сен білесің, мына жерде замечание айтады, неге кездеспеді. Мен үміткерді сыйлағаннан бар, басқа сіздердің әңгімелеріңіз бір тиынға қымбат емес маған. Нәйірде ұрыватсын сен, реально бар емес, үміткерді ұрыватқан жоқпын деп, ұрыватсын. Көңіліне қарасаң, нәйірде досты айтып, жай ғана қарындасындай қарап, жай ғана шығарып сасаң болатын еді ғой. Қазір айтамай отыр да сен, нәйірде дос артық, ана мынау деп отыр, қайсы біреуін көріп отырсың, дос деп атқан қараш, қайсы біреуін көріп отырсың, шығамыз тамақ ішеміз деп отыр, дұрыс па? Сен просто көңіліңді бөл, хотя бы кеше бірге алып кетуің керек еді сол жерге, бізбен бірге. Бәріміз бардық па сол дастархан басында, кішкене көңілі болып сол жерде ары қарай шығарып салып, менің тірлігім бар десең, красиво болатын еді. Нәйірде келдің да қазір өзі ыңғайсыздан отыр, жылағысы келіп отыр ма, білмеймін. Мен айтатын, айтамай отыр ма түсінбеймін. Білмеймін, айтатын болсаң айт. Сен ойыңша сонда кеше эфирге апарып барып кездесуім керек еді. Ал мен олай емес, эфирден кейін, кездесуден кейін барып бардым да, бірақ мен бардым кездесуге. Сонда қайсысы сонда ертерек кездесуім керек еді. Сол жерден үйленетін адам, адамды танығысы келіп сөйтеді, сенде желание болып тұрса. Ал сен біздерге айтасыңдар кездеспейсіңдер деп. Бізге ұнамаса да кездесеміз. Мен сенің кездессің ғой, сен не айтып отқаның өзің білесің ба жалпы? Жоқ, 15 минутта не білуге болады? Айтшы, не білуге болады 15 минутта? Сен бір көргенде, даже ладно, уақытың болған жоқ, звондап сөйлеспедің даже. Жоқ, бір көргенде ұнату деген білесің ба? Негізі бір көргеннен мен жауап берейінші агатаға. Негізі мұса тұра тұршы, былай ғой, енді айтып жатсың ғой, мына достарыммен лучше бардым деп, енді біз осылармен екі сағат отырдың ғой. Енді сен кеше ғана келдің да, бұлар әлі саған дос бола қойған жоқ. Біз тек барлығымыз таныспыз да мына жерде болды. Шынымен дос, мына жерде ешкім дос іздеу үшін келген жоқ. Мысалға мені де шақыртты, менің жаңағы үміткерім келіп тұрғаннан кейін, Арсен келіп тұрғаннан кейін мен барған жоқ, мен лучше Арсенмен барамын деп, мен сендермен барған жоқпын. Солай жасауыңа болар еді ғой. Бір күн суши пицца жемесең өлмес едің ғой деген. Опана. Назым, енді енді тоқтаңыз, мен рахмет, сұрақтарыңызды ақырында қоясыздар. Мен просто Назымға жауап берейінші. Суши үшін барған жоқ мен ол жерде. Аруф деген, Аруфты мен араласып сәлеміз түзу болғаннан кейін ренжімесін деп. Қазақта жақсы сөз бар. Бірге алып баруыңа болар еді ғой. Жоқ, сен айтып жатсың, қыз ұнаса апарар едің ғой деп. Ол сөз тіпті менің көңіліме тиіп отыр. Значит, ұнамадың деген деп, сен вежливо түрде ұнамадың деп айтып отырсың. Болды. Сен неге, неге сендер толық біліп алмайсыңдар да, эфирден кейін қалай болды, қалай келсіңдер. Біз жалпы бірге бәріміз жаңағы Аруфтың суши барғаннан кейін Еділмен бірге жолайық деген әңгіме болды жерде. Мүмкін солай жасаймыз дедік, шыққаннан кейін кешіксін. Жасалмағаннан кейін оның не мағынасы бар? Жоқ, енді тыңда, сенің айтқан, адам айтқан бұл жерде ешқашан болмайды, дұрыс па? Сен қалай пландасаң да, ал Алланың айтқаны болады. Енді мына жерде суши мен сен адамның абыройын бар ғой, бұл жерде мүлдем сәйкес келмейді. Маған айтты бір ауыз, мен бір ауыз сөзін жерге тастамайын деп, сәлеміз сүзу адам болғаннан кейін, оның үстіне мен көлікпен жүргеннен кейін 4-5 мына жерде салып алып апарып тастаймын баратын жеріне деп. Бір жағынан сол болды. Мысалға мен Аруфты сенен көп танимын, иә. Аруф мені де шақырды, бірақ мен айттым, Аруф ренжіме. Жоқ, енді ол келіп тұр екен, сендердің проблемаларың ғой, барсаң да бармасаң да оған Аруф ешқандай ренжімес еді, егер сен солай айтсаң.
Сен, енді, ол жерде өзің кіріп приходидің қажет жоқ. Сен жұпсың ғой, Назым жұпсың. Сондықтан сен Арсенге отказ бере алмайсың никогда. Мен достарыммен кетіп баратырмын деп Арсен саған жоқ десе, сен өзің айтасың. Жоқ, мен жұп болмаған кезде мен тіпті аялармен шыққан жоқпын. Енді бұлардікі другое дело ғой, жаңағыдай. Кеше ғана келді үміткер, кеше танысты бір көргеннен жүрегі лап етіп жанып кетпейтін жер, оны жақсы танысып, білісіп алмаса. Енді жүрекке әмір жүрмейді ғой. Енді мына жерде Мұсаның барлықтарың таптап атсыңдар. Қазір 21-ші ғасырда өмір сүріп жатыр ғой, Құдайға шүкір, телефон, видеозвонок деген нәрселер бар ғой. Хабарласам деген адам, тем более қыз баласына мына жерге үміткер болып келу оңай емес та. Жоқ, ол кезде кеш болып кетті деп айтып жатыр ғой. Кеш болып кетті деп айтып жатыр өзі. Ертеңде күні бар. Бір-бірін сыйлас танытыңдаршы, біреу сөйлеген кезде кішкене тыңдаңдар, соған ответкі жауап беріңдер. Болмайтын басқа нәрсе, суши алып тықтың да, сосын не болды? Қатты мен айтып кетейінші, мына жерде ше ешкім дос емес, мына жерде дос адамдар да бар. Назым, сен олай қателеспе. Оншалықты дос болып кететіндей ағаларында көп уақыт болған жоқ деп айтасың. Төбелессеңдер сол қалды ғой. Мына жерге дос табуға келген жоқпыз ғой деп айтып жатсыңдар да, мына жерге жар табуға келдік, дұрыс, бірақ жар таңдап келіп отырғанның өзінде де сен бір-бірімен араласасың, дос боласың. Мына жерде кез келген қатысушыдан биік тұру керек, себебі ол сен үшін келді. Мен мына жерде Мұсамен мысалы жақсы сөйлесем, Агата айтып жатыр, сен дайын емессің, 100% дайын емессің тұр үйленуге деп жатсың. Жоқ, Мұса қазір жасы 27-де уже үйленуге 100% дайын деп мен ойлаймын, өйткені сыртта да сөйлесеміз біз, сол кезде үйлену керек еді деп маған айтады. Сондықтан қателеспеңдер, мына жерде отырған адамдардың бәрі мұқтаж, үйленуге дайын деп ойлаймын. Кімде кім айтса олай қателеседі. Жанат, Диана ханым, бұл жерде мен ұл болсынды қолдағым келіп отыр. Мұсаның айтайын деген, негізі адам кейбір кезде бір көргеннен искра деген нәрсе болады. Өз адамың ба, өз адамың емес пе деген сезуге болады. Бұл жерде просто өзінің ойын толық жеткізе алмай, Мұса ұнатпадым деген сияқты сондай келтіріп отыр. Негізі ол адам өзінің адамы емес екенін сезді да Мұса, и сондықтан ол босқадан босқа қыздың жүрегіне ауыртқысы келмеді, үміт бергісі келмеді. Сондықтан ол солай кездескісі де келмеді. Негізі сондай болады өзі, сондай моменттер. Вот не істе, хоть убей дейді ғой, вот не хоть убей, сөйлескім келмейді. Вот не істесең де, шынымен ғой, насильно адаммен сөйлестіруге болмайды ғой енді. Әсем, рахмет Жанат. Мына жерде Жанат сенімен кішкене келіспеймін, себебі сен айтып отырсың ғой, Мұса жаңа сен өзің айтып отырсың, иә, мен қызды жерге ұрып жатқан жоқпын деп, бірақ шынымен де маған енді ұнамаса деп сен осы жерде айтып отырсың ғой, бетіне айтып отырсың. Қыз бала естіп отыр ғой, оның бәрін көңіліне тиіп отыр. Мен енді артынан айтайын ба, смс жазып жіберейін, сен маған ұнамадың, эфирге келмей ақ қойшы деп. Мен барлығын бетке айтамын, сондай адаммын мен, басында айтқанмын. Жоқ, мен сондай адаммын. Қандай жаман қылығын көріп сен ұнатқан жоқсың, мысалы мен соны түсінбей отырмын да, сен даже білуге де тырыспадың ғой, 15 минут уақытыңды бөлдің, енді қандай критерийге қарап сен ұнатпай отырсың? Жоқ, бұл жерде 15 минут болды, 6 секунд болса да адам, кез келген адам психолог, дұрыс па? Мен кеше мына жақта біз жарты сағат отырдық. Сосын кейін саған айтатыным, мына жерде сен айтып жатсың да, мен сендерді дос деп енді санамай ма сен, осындай да осындай деп, сен өзің мына жерге қатысушы болып келгеннен кейін барлық пікірді сен тыңдауға міндеттісің, өйткені сен мына жерде отырғаннан кейін қандай қатысушылар қандай сын пікір айтады, оны біз бәріміз де критиканы қабылдауға міндеттіміз. Жоқ, мен ешкімге қарсылық жоқ, әркімнің өзінің ойлау деңгейі бар, пікірлеріңіз бар ғой. Жалпы кішкене құлаққа кірмейтін мына жерде пікірлеріңізді айтып отырсыздар да, дос деп. Мен мына жерге жарайды, барлығы алланың қалауымен болады ғой, мен мына жерге келіп өзімнің болашақ жарымды таппасам да, бірақ бір дос арттырсам, сол маған олжа, үлкен олжа. Ал сіздің ойларыңыз маған енді белгілі болып жатыр. Жалпы мына жерде дос деген жоқ, біз қанша отырсақ та деген. Түсінікті. Аянаға қарасам, Аяна сөз сұрап отыр. Аяна, айтарыңыз бар сияқты. Иә, кеше сырласу бөлмесінде маған не иә не жоқ деп айтпады да, басында деген кешке не істейсің, андай мындай номерімді аламын ғой деп отырды да, и эфирден кейін барайық деді, маған айтты барайық деді, соны жарайды көреміз дедім. Сосын ол басында айтты да, сосын бітті ғой эфир, ше бітейін деген кезінде маған айтты, ренжімейсің ғой иә деді, негізі жақсы қызсың дейді да, и мен сол кезде дүңкаға түсіп қалдым да, сосын айтады да, сөйтіп айтты, и мен түсіндім да, енді қыз бала болған соң сезесің ғой мысалы ше, бірақ деген сосын өзі местоположениені жіберші, қазір барамын андай мындай деп, сосын жазды ше эфирден кейін мен үйге барған соң. Сосын алыс жерде екенсің, онда деген кешке мен үйге барып киініп алайын, сосын кешке кездесеміз дегенде айтты, сосын кешкісін кездестік. Если ол маған сол кезде сразу жоқ десе, мен де мысалы шықпайтын едім ше. 20 минут деген біреуге аз, біреуге көп, мен үшін Мұса
мусаға көп мен үшін ол уақытшы. Мен 20 минут уақытымды бөлгеніме өкінем мысал. Мен мұсаны ойла келдім ғой, ответственный депші. Сонша, қазір мен мысалы, мен де мысалы туысқандарым көріп отыр мияқта, я. Мен әрең көндіріп келіп отыр, мен шым мен мияқта, аяққа тапта отырған сияқты болып отырды. Маған сразу айтасасыз, мен түсінемін шы мына жақта. Аяна, сізді түсініп отырмын енді. Шынмен де жауабын ертерек айтпады деп жатырсыз. 20 минут мен үшін тым көп деп жатырсыз. Жоқ, сол кезде айтсам болады ғой, мысалы не обязательно ол шығып айта салуға. Мен шықпайтын да едім кеше саған түнде. И бүгін вообще келмейтін едім. Демек, сіз кешегі кездесу барысында түсіндіңіз Мұса таныстықты тоқтататынын? Иә. Еще жазу үшін кеш болып кетті дейді да, мен таңғы 5-ке дейін көзілген жоқпын, сенесіздер ма? Ойланып шықтым, осындай сөз айтты ғой, былай, бірақ бір жағынан былай айтты деп, не істерімді де білмедім, келейін ба, келмейін ба деп көп ойландым шы. Жарайды, келіп ертеңгі күн деген мен келмесем, мен де мынақта жаманатты қылдырама деп ойланды, келіп мен де айтайын дедім. Мен ғана жаманатты болған ба деп. Не, кім Аяна былай ғой. Кеше енді айтып атсың ғой, сен кеше қазір 20 минут деп отырсың да, кеше біз сені арбатта көріп қалған кезде сен бізге айттың, жарты сағат отырып күшті әңгіме болды дедің. Қазір кел басқаша отырды, сон кетіп қалды дедің ғой. Енді жарты сағат дегенде ол адамның өмірінде 24 сағат қана болады бір күнде. Жарты сағатты ол кәдімгідей уақыт қой, саған уважение қылып алып келіп, саған келіп уважение қылып кәдімгідей сенімен сөйлесіп тұр. Вообще келмей қойып кездеспесе де. Сен кеше үміткеріңмен кездестің бе? Иә. Неше уақыт, қанша сағат? Сағат 9-да бардым, 11:30-ға дейін бірге жүрдік қыдырып. Неге жарты сағат емес? Өйткені маған үміткерім қызық болды, өзіме таныстым. Ұнады. Енді әр адамның өзінің несі бар ғой, тегі бұл жаңағы бұл жұмыстары болған шығар, может уважительный причина болған шығар, айтпай отқан шығар, қазір ол басқа әңгіме болып кетеді деген сияқты. Өзінен де сұрайық та кішкене. Жан ханым. Дарина. Ай, қош келдің. Бір жағынан қуан, өйткені даже эти 20 минут сыйластық танытып, кім айтқан жоқ, типа кездесейік деп Мұса, өзім де бір жағынан өкінем, ойладым екінші рет келгенде может быть додумается и тому подобное. Бірақ та осындай жігіт үшін не плачь, нервы не трать, өйткені көрініп тұр ғой, егер саған оған қызық болса, сені шақырушы еді для галочки, для отметки, не знаю, может быть Агатаға кездескен кезде тоже 20 минут, 15 минут уделять етті и айтып тұрсын ғой, ұнатқан жоқпын. Чо касая, кривая или больная, что ли, понять не могу. Хотя помягче можно было бы сказать бір жағынан. Нормальная девушка, здоровая. Можно бы сказать, не в моем вкусе, мен талғымда жігіт ұнаған жоқ, типа, жеркінішті как будто саған. Как будто, не знаю, тут 200 килограммовые женщины сидели. Елі жастағы айыр келді ма саған, кішкене сыйластық болу керек. Өйткені қыз нәзік. Қазірге қайтады, ойлайды, қай жерім жаман, қай жерім ұнаған жоқ. Ты не понимаешь, для девушки самооценка өте важная черта. А ты сейчас берешь на ее самооценку, не знаю. Дарина, мына жерде Диана ханым Даринаға айтайыншы, кішкене қатты айтып жатыр да, жаңа елу жас, кривая, анау мынау касая, мәселе ода емес қой. Иногда сол кривая касаяны да жақсы көріп қаласың жүрегің. Оған қарамайды ол. Жоқ, шын ғой енді. Шын айтуы керек. Махаббат ол ондай нәрсеге қарамайды. Бұл деген сендер ойлайсыңдар. Айтайын, ол жаңағы өзінің жарын таңдап атыр. Ол деген магазиннан сатып алып, ол көйлекті одан кейін ауыстыра салмайды ғой ол. Өмір бақи кететін адамын таңдап жатыр ол. Одан кейін Аянаға айтасыңдар. Әрине, әрине. Аяна, өте нәзік қыз екенсің. Жігіт үшін жылама. Ол символи сенің жігітіңде болған жоқ. Сол үшін мүлдем жылама. Өте әдемі қызсың, шын айтам. Әдемі көрікті қызсың. Перизат ханым. Аяна, қош келдіңіз. Мен де Тараздамын. Мен саған айтайын дедім, жылама әлі 18-де жассың ғой, өмірің алда әлі көп жігіттер кездеседі. Сіңге Мұса ренжіме, ол, наверное, андай Мұса представление болады ғой адамды, мысалы, представление етеді осындай қыз шығар деп. И бір армандайды ғой, енді сондай арманда қыз емес шығарсың. Кез келген адам армандайды ғой, бұл өмірге келгеннен кейін менің мамандығым мынандай болса, жарым мынандай болса екен деген сияқты. Мен басында айттым ғой, менің адамым емес екен деп. Кім айтты жаңа? Мен қисық, ақсақ, тоқсақ деген ондай вообще өзіңіздің ойыңыздың жалпы қандай дәрежеде екенін білдіріп қоясыздар ғой, осындай пікірлеріңізбен, осындай сұрақтарыңызбен. Вообще ондай арзан ойлаудың қажеті жоқ. Мен қызды бұл жерде келіп намысын таптап жатқан жоқпын. Мен кездесуге бардым кеше. Кеше эфир бітіп қалды, мен кеше айтқым келген, негізі жұмсақ барын жеткізгім келген.
Жоқ енді Аяна бұл жерде жігіт үшін жылап отқан жоқ қой. Просто сонша туған туысын көндіріп, елдің алдына шыққаннан кейін мен енді оларға не айтам деп сол үшін жылап отыр да, енді жігіт үшін емес деп ойлаймын. Аяна, Аянаға мен өзім айтайын түсіндірім. Аяна, сен ренжіме, жылама, жалпы өте жүрегі сондай үлкен, жүрегі нәзік қыз екен. Кеше әңгімелесу барысында жаңағы өз-өзін ұстауынан, сөзінен ұғып жатырмын. Жалпы молодец. Үйіндегілерге рахмет осындай тәрбие бергеніне. Бірақ мен ойлаймын, сен маған емес, мен саған лайықты емесім. Сен әлі өте сондай керемет жігітті, өзің армандағы жігіттен де керемет сондай жігіт кездестіресің. Иншалла кездестір, солай бақытты бол. Тек қана жақсылық тілеймін. Мына жерге жылаудың қажеті жоқ. Себебі мен қыз баланың көз жасына мен қатты олай шыдай алмаймын негізі. Дұрыс жағынан түсінесің барлығын, иә? Мен де сенімдімін, бұл жерде Аяна жігіт үшін жылап отырған жоқ, әсіресе нақты Мұса үшін де жылап отырған жоқ, тек қана қыз басымен алғашқы қадамды жасап келіп отыр осы жобаға, ол оңай емес. Елдің алдында, көпшіліктің алдында жігітке мен сені ұнаттым, сол үшін бұл жобаға келдім, сені таңдадым деп, және жігіт тек қана 20 минут бөлсе, мен ойлаймын, осы орындықта отырған әрқайсыларыңызды сол жігітке ренжітіңіздер. Мен де ренжітінедім. Ол заңдылық. Қыз болғаннан кейін сезімтал келесің, және оның үстіне өзі де айтып отыр, жасы 18-де, әлі кіп-кішкентай. Сондықтан Аяна, көңіліңізге қатты қабылдамаңыз. Мұсаның айтқан сөздерінен ең ұнамағаны, мен сұрадым ғой, Аруфпен бірге барып сол жерде отыруға болмады ма? Неге алып бармадың? Мен ұнаса апарар едім деді. Ұнамады деген сөзді өте қатты жеткіздің. Оны астарлап, өте жылы түрде жеткізуге болатын еді. Мен сенің, сен менің адамым емессің. Менің қалауым басқа, сенің қалауың басқа. Біз бір-біріміздің теңіміз емеспіз десең, онда түсінікті. Бірақ мен ұнаған жоқпын, сол үшін мен достарыммен бірге ертіп апармадым деп айтып қалдың сен. Диана ханым, былай ғой. Басында негізі бәріміз бірге барамыз ба деген идея тасталды. Еділдің жұбымен, менің жұбыммен барлығымыз бірге барайық деген идея тасталды да. Одан кейін барлығы ауысып кетті да. Кейін одан кейін, ал егер неге апарман апаруға болады ғой деген кезде, мен ұнатса кез келген жерге апарамын өзіммен. Ол қызды кез келген жерге апарамын, әнімді арнаймын. Вот сондай мақсатта айтылды да бұл ой. А сіздер басқаша түсініп отырып, маған басқаша жеткізіп отырсыздар. Жоқ, мен дұрысынан түсініп отырмын. Мұса қарашы, қазір таныстық тоқтайды, иә? Таныстық тоқтайды, Аяна үйіне кетеді. Содан кейін Аянада қандай ой болу керек? Неге мені ұнатпады? Сонда жай ғана мені отырысқа алып бармайтындай менің қай жерім кем? Бұл жерде отырыстың ешқандай қатысы жоқ деп ойлаймын. Жалпы ары қарай жұп болып кетуге отырыстың жаңа 20 минуттың да бұл жерге әкеп 20 минут бөлдің, кез келген қыз ренжиді деген. Мен түсінемін, жалпы дұрыс. Ешкімді мен даттайын деп отырмын. Жоқ, бірақ мен сені түсініп отырмын. Я, әрине, әр адамның өзінің бір қалауы болады. Бір көргеннен ақ, я, менімен бірге болатындай адам екен деп түсінуге де болады. Бірақ бұл жерде енді тікелей эфирдегі жоба болғаннан кейін біздің мақсатымыз, біздің міндетіміз бір өзінің бір деңгейінде сыйластық танытылса екен. Өйткені үміткер біз үшін, назым айтпақшы, қашан да барлығынан биік. Санжар, Алия. Аяна, сен мұнда неге жылап атқанын түсінбей жатырым. Өзің кеше сторисінде бар ғой, атын шықпаса қосалыққа бар деп жазып қойыпсың. Не үшін олай жазды? Кеше? Иә. Мен кеше салмадым ондай. Салып қойыпсың сторисінде, атын шықпаса қосалыққа бар деп, қара фонда. Біреуін салғанын салған мұны, алдыңғы жол. Ол деген қазір көп шық кеткен жер емес па, көп жерлерде сондай заманауи сияқты мақал ғой. Жоқ, эфирден соң ешін салды. Мен кешірім сұраймын, сіз сол мақалды ұрандатып осы жерге келдіңіз бе? Қалауының арқасында танылу ойды. Қызық екен. Атын шықпаса жер өрте, атын шықпаса қосылайыққа бар. Жарайды, дұрыс жағынан түсінейік. Қала қандай мақсатпен не жазса да, енді ойында ештеңе болмаған шығар. Енді әлі жас қыз ғой, 18-де. Дұрыс жағынан қарайық, сыйлайық. Енді ата қабыру үшін келіп отқан жоқ қой. Жалпы барлығын кеше айтты маған. Сондықтан дұрыс жағынан түсініңіздер. Біз түсініп отырмыз, бірақ неге Аяна жылап отыр? Тез бақалым просто. Саған сұрақ, Мұса. Мен ойлап отырмын, енді просто қазір мына жерге келіп өзінің ойындағындай жауап алмағаннан кейін, бұл негізі үйіндегілерін жалпы солай қатты ойлайтын қыз екен. Сол жаққа не деп айтамын деген, ол барлығымызда болады ғой негізі. Біз енді ер бала болған екен, бізге бөлек, қыздардікі кішкене бөлек болады ғой, соған жылап отыр деп ойлаймын. Құрметті көрермен, бізде жарнама, жарнамадан кейін Еділмен Еділдің үміткерін таныстығын және Еділдің жобадағы тағдырын бірге шешетін боламыз. Еуразия бірінші арнасынан алыстамаңыздар. Thank you.
Құрматты көрермен, жарнамадан оралдық, және Алия ренжімесеңіз, екінші белгіні қайтадан көрсетесіз бе? Көрермендер көрмей қалды, ол кезде бізде үзіліс болған еді. Сондықтан, Гизат, екінші белгі қайда кетіп қалды бізде? Иә? Жазып алыңыздар, бұл бізде екінші белгі. Қайталап көрсетеміз. Жоқ, бұл қарағай екінші белгі жарайды. Негізі басқа болған бағанайы. Мейлі қарағай бола берсінші екінші белгіміз. Ар жақта не болып жатыр, не істеп кеттіңіздер? Ол болсын үшінші белгіні көрсете салсаңыз. Иә. Терек, көп рахмет. Ал бізде ортада Мұса. Мұсаның үміткері Аяна. Және жарнамаға дейін Алияның айтуынша, өзінің Instagram парақшасында Аяна атың шықпаса, қосылайыққа бар деген дүниені жүктеп қойды деп айтты енді. Мойындап отыр, я, менің парақшамда болды дейді. Сол жайлы айта кетсеңіз. Я, мен оны біреудің скрині бар ғой, ой, историясы бар ғой, соны скрин салып, до этого мыняққа келем деген даже ойдың алдында салғамшы. Ол жай скрин, мен оны өзім жазған жоқпын. Мен мында өз-өзім көрсетуге келсе, мен мында жылап отырмаймын, өз-өзімді түсіріпші. И айтайын дегенім, мен қазір ойлап атқан шарстар, өзін көрсетуге келді или 18 жаста болап, не жоқ депші, ойлап та жатырсыздар я қазір. Бірақ сіздер біреулеріңізде, не только Мұса, біреулеріңізде үйленуге дайын емесіздер ғой, өздеріңіз көрсетіп, пиар үшін ғана келіңіздер. Если пиар болмаса, сіздер мында өлен айтып, билеп жүрмейтін едіңіздер. Жоқ, Аяна, сен мына жерде түсінбей отырмын да, пиар үшін деп, пиар үшін келген жоқ біз, Құдай сақтасын, 100% мына жерде отқанның бәрі күйеуге шыққысы келеді, және үйленгісі келеді, дұрыс па? Мысалы, біздің жасымыз 30-да, мен оған жаңада 30-ға келіп алып, мен мына жерге пиар үшін келдім деп жүрмейміз ғой? Мен де пиар үшін келген жоқпын. Енді саған ешкім пиар үшін келдім деп атқан жоқ па? Кім деді? Алия. Жоқ, айтайын ба, пиар үшін келсек, біз актерскеға барушы едік, иә? Или там өлең айтып би билеуші едік. Мұн жақта қандай пиар енді? Бай іздедім деген пиар ма? Сонда мен түсінбедім кішкене. Бай іздеуге мұқтаж деген пиар ма? Ондай ойды айтқан адам өзі солай ойлайды да, өзі солай келген адам. Содан кейін айтып отырсыз. Ондай нәрсе біздің ойымызға кіріп те шықпап, Аяна, шыны керек бар ғой. Мен де ойыма кіріп шықпаған. Сіз өзіңіз айтып атыз, біздің қатысушылар арасында ондай сөз айтылмаған. Мысалы, ол 24 сағат тұрады да, Аяна қараңызшы. 24 сағат тұрады, ол мысалы атың шықпаса, қосылайыққа бар деген, ол историс не бәрі 24 сағат тұрады, сонда сол бияға келудің алдында уже қанша уақыт өтіп кетті ғой? Мен оны кеше салдым деген жоқпын ғой. Мен кеше салған жоқпын. Мысалға келмес бұрын салды дейді. Иә. Не только келмес бұрын, даже ойымда болмаған кезде салғам. Кеше деп оны қайдан шығарып алғандарыңыз білмеймін. И қосылайық емес, қалаулым деп тұрды. Мен оны өзім шығарған жоқпын. Қазір көшеден біреуінен ұстап алып сұрасаңыздар, бәрі сөйтіп айтты. Мақұл, онда ол қалаулым болсын, қосылайық болсын, ол бұрын болған. Скрин жасап не үшін қойдыңыз? Не немен жаңағыдай, не оймен, не мақсатпен қойдыңыз соны сіз? Айтып тұрмын ғой, атыңызды сіз біз емес, сіз шығарғыңыз келіп тұр ғой, сосын келіп отырсыз ғой. Мен мында не только, шынайы келген адам ондай нәрсе жасамайды. Ондай нәрсе жасамайды. Ойымда да болмағанда келем деп сол кезде мен салғам. И кеше салған жоқпын оны. Ойыңызда болмаса, әшіне соғып кете салайын деген сияқты келіп тұрсыз ба? Жоқ. Мен давно салдым ғой оны. Еділ. Жоқ, бағанадан бері сізді негізі бәріміз қолдап, жаңағы Мұсаның тарапынан неге өйтпедің, неге бүйтпедің, неге сен кездеспедің, неге уақыт бөлмедің деп шырпыр болып сізді қорғап жатсақ, сіздің айтып отқаныңыз мынау ғой, бәрің осында пиар үшін отырсыңдар деген. Сіздің дәлеліңіз бар ма конкретно? Осында пиар үшін отырсыңдар деген. Бәріңіз деп бәрімізге топырақ шашудың қажеті жоқ негізі. Бұл жерде нағыз мұқтаж жандар да бар. Бар шығар, иә, жүргенше өзінің атын таныту үшін. Бірақ ол жан өзін мен атым таныту үшін жүрмін деп айтпайды ғой сізге. Дұрыс па? Жоқ, мен емес. Жоқ, мен сізге айтып отырмын, бүйтіп бәріне топырақ шашудың қажеті жоқ негізі. Қазір сізді қорғап отыр, бірақ сіз сол қорғағанды білмей, бізге қайтадан өзімізге қарай шабылдап отырсыз да. Сізге не дейді осыдан кейін? Рахмет, Еділ. Арақатынасын тоқтайтынын әу баста білдік, түсіндік. Бірақ енді білмеймін. Мен бұл сөзге ренжуді қойғам. Атың шықпаса, қосылайыққа бар деген сөзге тіпті
илеп ескеріп, я болмаса көңіл аударудан біз қойдық, өйткені шын мәнісінде халық көре ме көреді. Бізде жұптар қосылып жатыр ма, қосылып жатыр. Бізден шыққан жұптар үйленіп жатыр ма, үйленіп жатыр. Оның айқын дәлелі бар. Егер осы уақытқа дейін жобаның арқасында қосылмаған жұп болмаса, үйленбесе ешкім, онда сіздердің айтқан сөздеріңіздің мән мағынасы болатын еді. Бірақ енді тікелей эфирде жүреміз. 4 сағат бойы оңай емес. Әр елдің аузында біздің бағдарламамыз. Оған біз кінәлі емеспіз. Бізді көрет, бізді көретін көрермендерді бағалаймыз, құрметтейміз. Және аттарыңыз шықпаса, бір қосылайыққа соғып кетейін деген ойдан аулақ болыңыздар, өйткені білмеймін. Біз шынайылықтан құралғанбыз және бізде не ғұрлым үміткердің ниеті түзу әрі шынайы болғанын қалаймыз. Рас қой. Рас. Санжар. Аяна, қош келдің. Мен нан түсінбей отырым да. Жаңағы осында келетін кезде үйшімнен сұрадым дедіңіз, өзіңіз дайындалып келдіңіз де, әрбір жауапқа, мен қазір жама мағынада айтып отырған жоқ, дұрыс мағынада айтып отырым да негізі, әрбір жауапқа сіз дайын болуыңыз керек еді. Сіз мынау жауапты естігеннен кейін енді мұса емес қатысушыларға жаңағы өзіңіздің жаңағы отырып өзіңізбен, сізге ешкім де айтқан жоқ жаңағы, біреу пиар үшін келді мында деп отырып енді негативті бізге қарай шашып жатсыз да. Келдіңіз ба, сіз дайын болуыңыз керек еді іштей. Мен жоқ десем де, нормаль адам сияқты дос боп кетейік деп. Болады мына жерде кейбіреулері, оның алдында да келіп жатыр. Мысалы, уақытым зая кетті, тағы бір нәрсе деп. Мен түсінбеймін де сондай адамдарды. Өзім де сен сияқты үміткер болдым, бірақ мен аузына бір алмаппын. Осы құр келдім мен мында, осылай мен ұятқа қалдым деп осылай шығып кетпеппін. Да, соңына дейін мен жаңағы жақсы қарым-қатынаста осы жерден кеткен болатынмын негізі. Сол сияқты сізде мысалы мына жерге келіп отырғаннан кейін олай жаңағы барлығына негативіңіз шашпай әдемі келдіңіз бе? Әдемі жаңағы дос боп мұсамен оның да жаңағы несін айтқан ойында сыйлап қатысушыларға да тиіспей өз жолыңызбен Санжар. Студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен, дәл қазір тыңдайық. Одан кейін Даринаның пікірін естейтін боламыз. Алло, қайырлы күн. Сәлеметсіз ба? Иә, амансыз ба? Тыңдап тұрмыз, сіз эфирдесіз. Алло. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Амансыз ба? Бізді телефон тұтқасынан тыңдайсыз ба, өтініш? Тыңдап отырмын. Иә. Теледидардың дауысын басып қойыңызшы. Мен пікірім жалпы жаңа отырған көпшілікке арналады. Теледидардың дауысын басып, бізді телефон тұтқасынан ғана тыңдайсыз ба, өтініш, еткені кешігулер болып жатыр. Сіз эфирде, сіз айта беріңіз. Мен пікірім, мен жалпымда отырған Аянаға айтайын деп едім. Аянаны мен жақтап отырмын. Иә. Ол да біреудің жас қызы. Дұрыс айтасыз. Келіп отыр, өз сезімін білдіріп. Егер қосылайықтың шынайылығы қайсы мына жерде? Алаштарда келген адамды мысалы жермен жексетіп алатындар. Олай болмайды ғой. Ана жерде жаңағы пиар деп отыр, шынымен пиарға келіп отыр ғой көбі. Мен бұл қосылайықты осы көргенімде көп болған жоқ. Осы бір жеті, екі жеті ғана болды. Бірақ та айтайын, отырғандардың барлығы пиар үшін отыр. Жаңағы сөздеріне шын, жаңағы қыздың айтқан сөздері. Бәрі жасанды қылықтарының бәрі. Рахмет, ойыңыз түсінікті болды, хабарласқаныңызға алғысымыз шексіз. Аянаны қолдап отырсыз, бірақ бұл жерде мен де Аянаны қолдап отырмын. Мен бағанадан бері керісінше Мұсаның өзіне ұрсып отырмын. Неге кездеспедің, неге сыйластық танытпадың деп, сондықтан жаман ойлап қалмаңыздар. Бұл жерде енді қатысушылар өздерінің пікірін білдірсе, демек ол жерде қатысушының көзіне солай көрінгені. Бірақ мен Аянаны әлі деп қолдап отырмын. Еш уақытта жыламаңыз, әсіресе жігіт үшін. Өмір болғаннан кейін болып тұрады түрлі жағдайлар, және бұл танысу алаңы ғой. Сіз білесіз, иә? Сіз келгеннен кейін бұл жерде мүмкін бір махаббат, немесе бірден жұбатанып кетеміз деген ойда бар. Иә, болмаса Мұсаға ұнамай қалып, Мұса мені қайтарып та жіберуі мүмкін деген оймен келдіңіз. Сондықтан көңіліңізге жақын қабылдамаңыз. Әлі жап-жассыз, еркесіз. Тәттісіз, қылықтысыз, көздеріңіз қандай әдемі. Сондықтан сіздің ішкі сұлулығыңызды, сыртқы келбетіңізді бағалайтын азамат әлі де кездеседі. Еш қам жемеңіз. Рахмет келгеніңізге. Мұса айтарым болса? Мұсаға айтарыңыз бар ма? Сізді кәдімгідей сыйлап құрметтеп шығарып саламыз. Жаман ойламаңыз біз жайлы. Ал сіздің сол бір сторисіңізге бола біз сізді кінәлап жатқанымыз жоқ, даттап жатқанымыз жоқ, иә? Рахмет сізге. Ниетіңізге рахмет, аман болыңыз, сау болыңыз.